Тақырып: зәкірлік құрылғы және оны пайдаланудағы қауіпсіздік ережелері. Зәкір кемелерді су бетінде ұстап тұруға арналған, кемемен арқан немесе шынжыр арқылы байланысқан құрал. Зәкір суға түскенде табаны арқылы жерге кіреді. Зәкір жерден шықпай немесе қозғалмай қабылдай алатын күшті ұстап тұру күші деп атаймыз. Ұстау күші зәкірдің құрылысына, салмағына байланысты. Ең мықты ұстау күші бар зәкір ол адмиралдық зәкір. Өз салмағынан 15 есе артық ұстау күшіне ие. Зәкір діңгектен, зәкір шығырынан және табанынан тұрады. Зәкірлердің 5000-ға тарта патенттелген түрі бар. Алайда қазіргі таңда кең таралған әрі көп қолданысқа ие 4 түрін атап өтуге болады. Олар: адмиралдық зәкір, Холл зәкірі, Матросов зәкірі және Крузон зәкірі. Зәкірлердің әр алуан мақсатта қолданатын тірек, кошка, стоп-анкер, стандық деген түрлері бар. Әдетте зәкірлік құрылғы кеменің алдыңғы бөлігінде бакта орналасады. Зәкірлік құрылғы құрамына зәкір, шынжыр, клюз, стопор, шынжыр жәшігі, брашпиль, шынжыр құбыры, вертлюг, жвака галс сынды құралдар кіреді. Клюз зәкір шынжырын көтеріп түсіруге, олардың үйкелісін азайтатын құрылғы. Клюздер палубалық және зәкір клюзі деп бөлінеді. Зәкір шынжырын бекіту үшін қолданатын құрылғы ол стопор, ленталық және винттік деп бөлінеді. Шынжырлар сақталатын және жиналатын арнайы кеңістікті шынжыр жәшігі деп атаймыз. Зәкірлерді судан көтеретін және түсіретін электр қозғалтқышы бар құрылғыларды брашпильдер мен шпильдер деп атаймыз. Шпильдің білік осі кеме палубасына қатысты тіке айналса, ал брашпильдің білік осі көлденең айналады. Зәкірлік құрылғы жұмыс істеу кезінде мына қауіпсіздік ережелерін есте ұстау қажет. Зәкірді түсірер кезде шынжыр жәшігінде немесе шынжыр жолында адам болмауы тиіс. Зәкірді түсірер кезде кеме алдында катер, қайық, гидроцикл немесе тағы басқа жүзу құралдарының болмауын қадағалау қажет. Зәкірді көтеріп түсірер кезде жұмысқа қатысатын барлық теңізшілер каска, көзілдірік, қолғап сынды қорғаныс құралдарын киюі міндетті. Айлақта, портта тұрған сәтте зәкірлерді клюзде тек ленталық стопормен бекіте салуға болмайды. Қосымша винттік стопормен бекіту қажет. Зәкірлік жұмыстар капитанның немесе капитанның көмекшілерінің бұйрығы бойынша жүзеге асуы тиіс. Бұйрықсыз өз бетінше жұмыстарды орындауға тыйым салынады. Шынжыр жәшігін тазалау жұмыстары кезінде брашпиль тоқтатылуы тиіс, ал зәкір шынжыры винттік стопормен бекітілуі тиіс. Портта тұрғанда порт әкімшілігіне ескертусіз зәкір жұмыстарын орындауға тыйым салынады.